Есеми десе Абай, Абай десе Мухтар Әуезов еске түседі. Заңғар жазушының туғанына биыл 125 жыл. Семейдің қақ төрінен бүгін классик жазушы мен оның шәкірті Қайым Мұхамедхановтың еңселі ескерткіші бой көтерді. Қос тұлғада қазақ руханиятының алыбы Әуезов атақты Абай жол эпопеясын жазу барысында шәкірті Қайымға арнайы тапсырма беріп, көптеген деректерді Абай елінен алдыртып отырған. Алаш ұранды Абай рухты зерттеу жолында от пен суды бірге кешті. Хәкім шығармаларының сол қалпында жетуі де қос тұлғаның ерен еңбегімен ерлігінің арқасы. Сондай жаман, сонда өте қиын кезде бір-біріне адамдық қасиетін, достығын сол енді үлкен шындыққа, болмыса ақиқатқа барын салып еңбек істеуге дайын сол адамдардың бейнелері, өздері тірі адамдар. Осыдан кейін президент Невзоров музейіне барып, ондағы құнды жәдігерлермен танысты. Сонымен қатар мемлекет басшысы еліміздегі ең көне оқу орнына барды. Ол 1903 жылы ашылған Алаш арыстары оқыған семинария. Оқу ордасында Мұхтар Әуезов, Жүсіпбек Аймауытов, Қаныш Сәтбаев, Әлкей Марғұлан, Әзілхан Нұршайықов сынды алып тұлғалар білім алған. Қазіргі таңда мұнда Семей педагогикалық колледж орналасқан. Заманға сай жөнделіп, жаңартылған. Бұл жерде оқып жүрген жастар Алаш көсемдері басқан баспалдақты басып, арыстар отырған аудиторияларда білім нәрмен сусындап жүр. Қазіргі заманда білімсіз адам, қауқарсыз адам деп айтуға болады. Енді қауқарсыз адам қазіргі бәсекеге толы әлемде қалай өмір сүреді? Сондықтан білім ең алдымен керек.